Сәлем. Жалпы осы уақытқа дейін бұл YouTube каналда мен қаншама стратегиялармен бөлістім. Индикаторлар бар, құралдар бар, түрлі тіпті ордер блок жайлы, баланс жайлы. Мен осыдан бір жыл бұрын даже түсіріп тастаған ол видеоларды да. Но сендерге трейдинг арқылы ақша табу үшін шынымен де көмектесетін нәрсе ол теханализ емес, smart money емес. Это все второстепенное. То есть сенің табысыңның 20% ғана сенің біліміңе байланысты. Қалған 80% ол психологияға қатысты. Поэтому бүгінгі тақырыпта мен біраз сендерге бір-екі лайфхак бергім келіп тұр. Прокрастинация дейтін сөз бар бізде, кім естіді, сол естіді. Жалпы бұл прокрастинация дегеніміз жұмыстарды ертеңге қалдыру. Осымен күресу керек сендерге. Болады ғой, когда перегорение, жалығып кетесің. Мен қазіргі таңда Алматыға келдім. Осында менде офлайн обучение болып жатыр. Біз Форекс және крипто биржаларда анализ жасап ақша табуды үйреніп жатырмыз бұнда. И мен оқушыларға постоянно айтамын сабақ барысында. Бүгінгі тақырып, мысалы үшін менде ликвидность болса, оған мен міндетті түрде психологияны қоса тұрамын күн сайын. И жеткізгім келетін нәрселердің бірі, трейдердің табысы үш нәрсеге байланысты. Біріншісі ол психология, ертеңге қалдырмау. Сен күн сайын кем дегенде бір сағатты трейдингқа бөлу керексің. Бір күнді упускать етіп аласың ба, болды. Это как английский язык сияқты. Нарықтан не болып жатқанын түсінбей қаласың. Желательно нарықтан не болып жатқанын түсінсең болды. Баға қайда кету керек, цельдер қай жерде тұр, соларға баратын жолдарды іздеп отырсаң күн сайын стабильно табысқа шығасың да. Екінші момент ол ақшамен жұмыс. Әр сделкаңды сен дәптерге жазып отыруың қажет. Күн сайын бір сделка аштың ба, обязательно жазып қой, себебі қанағат жоқ жерде табыс жоқ. Менің оқушылардың көбісінің қателіктері сондай. Олар жүреді, мысалы үшін бір апта бойы табыс тауып, келесі апта табысқа шықпай қалады, үшінші апта табысқа шығады, төртінші апта минусқа кіріп кетеді. И төртінші апта минусқа кіріп кеткен кезде оларда депрессия, азарт, жынданады, эмоцияға беріледі. На самом деле, если сен күн сайын жазып отырсаң, шынымен де сен қанша ақша тауып жатсың, соны білсең болды, сенде әрқашанда мотивация болады. Каждый ай сайын сен өзіңе отчет жасап отырсаң болды. То есть, айтқым келіп отырғаны, егер де сен ешқандай отчет жүргізбесең, сен білмейсің қанша ақша тауып отырғаныңды. Бір айдың ішінде мүмкін сен 200 мың теңге тауып қойғансың, сен просто оны ұмытып қалдың, сенде қанағат жоқ болған кесірінен. Соңғы апта сен минусқа кіріп кеттің, сенде депрессия, по факту оған дейін сен 3 апта бойы жақсы ақша таптың. То есть ежемесячный отчет сенде плюсовой. Соны білсең болды, сен ары қарата жылжисың. А оны білмесең, каждый минус саған психологиялық түрде жаман әсер ететін болады. Это не стоит делать. Менде негізінде тоже ондай проблемалар бар. Мен өзімше осы жерде ситулия болып отырған жоқпын. Прокрастинация менде тоже бар. Ертеңге қалдырып тастайтын болды кейде. Әр аптаның суббота, воскресенье күндері өздерің білесіңдер, нарықта демалыс, яғни акция, фондовый рынок пен форекс нарығы жұмыс жасамайды. Дегенмен биномада ол валюта паралар ОТС ретінде белгіленеді. ОТС-ті торговать етуге болмайды, смысла нет торговать. Дегенмен сендерге бүгін мен CryptoIDX пен торговать етіп көрсеткім келіп тұр. Жалпы, почему это работает и почему там анализ работает дегенде. Өте оңай түсініктеме. CryptoIDX-та басқа валюталардың қарағанда ең бастысы мында простой болу қажет. Просто простое отношение. Ты қиналмау керексің, керісінше. Анализді углубленно жасаудың керегі жоқ, керісінше азырақ анализ жасау керек. То есть неғұрлым сенің анализің простой және аз болса, соғұрлым сенің сделкаң плюс шығуға көп пайыз бар. В общем, қазір сендерге көрсетем. Завтрак ішіп аламын, үйге барамын. Қараңдаршы, Алматы қандай әдемі, погода керемет. Жасыл жапырақтар. Мен қазір мына ЖК-ға келгенмін. Бұл ЖК-ның атауы Легенда. Күніне 25 мың теңгеге квартира сыймайды етіп отырмын. Бір аптаға ғана келдім ғой, мен бір апта обучение өткіземін деп, потом барып бұйыртса Астанаға кетемін. Вкусный завтрак болды. Енді давайте саудаға көшейік. CryptoIDX и сендерге CryptoIDX жайлы бір нәрсе айтқым келіп тұр. Он не существует. То есть евро-доллар биномада бар, и шын өмірде ол бар. Там КБП USD, британский фунт, он түгел бар. Но именно CryptoIDX ол жоқ. Ол биткоинның артынан жүретін нәрсе емес, его просто придумали. Дегенмен достар, қараңдар, каждый бөлігі әр түрлі активтің прошлые, то есть бастамасы. Қазір мына бөлігі евро-японская иена, евро-доллар, тағы да басқа кете бер. То есть әр түрлі историядан жинап алған. Негізінде келетін болсақ, бұны ойлап шығару өте қиын.
И поэтому менің ойымша міндетті түрде анализ мында жұмыс жасау керек. То есть каким образом? Мына тұрған минимум бізде кесілді, бізде басталды новый импульс, түгелі жаңадан ашылған импульс, және мында өте көп ликвидностьтар бар дейік. Негізінде осы жерде ордер блок болған, ол пробитиясы болды. Себебі басында негізінде мына тұрған максимумды кесіп, бізде восходящий импульс басталған. То есть, по сути, мына восходящий импульс болу керек болған, мынаның барлығы коррекция болу керек болған. Но оказалось то, что мынау бізде ложное пробитие. Настоящий импульс міне тұр. Енді менде бір вариант бар, мен қазір 3 минутқа астыға да бір сделка ашып қойғым кеп тұр, потому что мына тұрған ордер блокты кесіп өтті, соответственно, енді бұл поддержка емес сопротивление. Осының бойынан баға төмен кету керек деген. Но если вдруг жоғары кетіп қалса, мен үстіңгі жақтан где-то бір мына маңайларда примерно сделканы тағы да бір төмендеп ашамын. Достар, сендер осынша ақшаны ай сайын таба аласыңдар негізінде. Бұл қиын ештеңкесі жоқ. Ол үшін осы видеоның астында сілтемесі арқылы біздің телеграм каналына тіркеліп қойыңдар, біздің сауданы тегін қайтару үшін. Және бізде авторский курс бар, Smart Money, ол жерде бинома емес, ол жерде түгел үйретіледі. То есть Форекс нарығы, алтын, мұнай, криптовалюта, Smart Money барлығы бар, және сендерге бір ай бойы фьючерсы бойынша сигналдар берілетін болады. Оның барлығы 109 мың теңге. То есть сен нөлден бастап трейдинг саласы үйренесің, Smart Money стратегиясын, және еще бір ай бойы біздің сигналдар аласың. Түгелі общий 109 мың теңге, бұл өте керемет баға. Рассрочка бәрі бізде қарастырылған, астында сілтеме арқылы заявка қалдырыңдар. Пока бағасы қымбаттамай тұрғанда 2024-ке дейін мен обязательно бағасын өсіріп тағы да бір рет сбор ашатын боламын. Сбор деп қой, открытие. Ана біздің саудаға қайтайық. Не болып отыр, ойбай. 1 минут 40 секунд қалды, баға жоғары кетіп жатыр. Ну, дагон, да, наверное, 25 мың теңге, тағы да бір рет 3 минутқа сделканы төмендеп ашсайық. Да не, какой-то слишком опасный. Бүгін понедельник болған кезде я бы дерзкий контент вам сделал, достар. 12 мың теңге минусқа кетіп қалды, 25 мың теңге плюспен қайтарып алдық. Өте опасно, консолидация мощная. И поэтому мында я не вижу смысла какие-то сделки открывать. Мен шын айтайын, мен білмей тұрмын қазір баға қайда баратын. Но можно рискнуть и жоғары деп 5 минутқа бір сделка аша салуға, потому что енді вечно құламайды ғой, но қараңдаршы, қазір мен үлкен таймфреймді ашамын, он 5 минутқа. То есть все это время падал, енді жоғары кететін уақыты келді деп ойлаймын. Даже мында можно 45 минут жоғары тағы да бір сделка аша салуға. Результатын телеграмға саламын.